ассалаумағалейкум хабар хабарынасында түскі жаңалықтар студияда жігер сәрсен қазір көретіндеріңіз талдықорғанда тұрғын үйдің қоқыс жәшігінен жаңа туған сәбидің өлі денес табылды Құрлысы 10 жылға созылған шетпе қызан жолының қалған 25 бес қашан салынып кетеді. елімізде 7,5 жарым мыңға тарта этникалық қазақ қандас мәртебесіне ие болды енді осы және өзге де ақпараттар жөнінде еліміздің сыртқы істер министрлігі өзбекстандағы соңғы оқиғаларға қатысты ресми мәлімдеме жасады сонда көрші мемлекеттің қазақстан үшін бауырлас сенімді одақтас және стратегиялық серіктес екені айтылған сондықтан біздің ел өзбекстан республикасында болған оқиғаларға алаңдаушылықпен қарап отыр мәлімдемеде қазақстан тарапынан өзбекстан басшылығының жағдайды тұрақтандыру бойынша шешімдерін қолдап референдум қарсаңында бейбітшілік пен тыныштық орнайтынына сенім білдірген жыл басынан бері 7415 этникалық қазақ қандас мәртебесін алды Атам табан тіреген олардың басым бөлігі өзбекстаннан одан кейін қытай түркменстан Монголиядан келгендер көп қандастарымыздың басым бөлігі алматы маңғыстау түркістан және жамбыл облыстарына сондай ақ алматы мен нұр Султан, шымкент қалаларына қоныстанған көбі еңбекке қабілетті 62 екі процентінің екі қолға бір күрек ұстауына шамасы бар ал зейнеткерлердің саны 14 төрт процентке жете қабыл жалпы тәуелсіздік алғаннан бері бір миллион бір жүз мыңға жуық қазақ атажұртқа ат басын тіреген екен бүгін талдықорғанда таңғы сағат 8 шамасында қоқыстан жаңа туған сәбидің өлі денесі табылды Куагердің сөзінше сәбейдің кіндігі кесілмеген қоқыс төгуге шыққанмын қарасам ақ орамалға оралған бала жатыр екен алайда нәресте өліп қалған жолдасымен қоса жатыр шамамен 7-8 айлық мерзімінен бұрын туған балама деп ойлаймын деді Куагер. қазір оқиға орында полицейлер жұмыс істеп жатыр әзірге баланы қоқысқа кімнің тастап кеткені белгісіз айта кетейік шақалақтың денесі талдықорғандағы жетінші шағын аудандағы 17-ші үйдің қоқыс жәшігінен табылды атырау облысында жол оқиғасы болып алты адам зардап шекті оқиға дассор құлсары бейнеу 105 бес шақырымында болған автобус пен жеңіл көлік соқтығысып салдарынан автобус ішіндегі алты жолаушы түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді қазір олардың жағдайы бақылауда оқиғаға қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр ішкі істер министрлігі жолдағы қауіпсіздік бойынша жарты жылдықтың қорытындысын шығарды статистика әлі де көңіл көншітпейді жыл басынан бері бес мыңнан астам көлік апаты орын алған салдарынан 744 адам қаза тауыпты соның сыртында жеті мыңға жуық адам жарақаттанған ведомство өкілдері мәселені бейнебақылау камераларының санын арттыру арқылы шешуді мақсат етуде жаңа технологиялар тек қалада ғана емес үлкен жолдарда да көптеп қолданылады сол арқылы жылдамдықты асырған жүргізушілер анықталатын болады ал шығыс қазақстан облысында жол апаты бойындағы қызмет көрсету саласы ақсап жатыр дәмханалар аз жанармай құю бекеттері мен көлік жөндеу орындары жоқтың қасы ең қиыны ұзақ жолда таза әрі жылы дәретханалардың болмауы жолаушыларға ыңғайсыздық тудырып тұр бұл тұрғыда салалық басқарма тарапынан шама жоба қолғалынды. олар трасса бойында дәретхана салып оны күтіп ұстап отырған кәсіпкерге айына 83 үш тенге теңге субсидия төлейді бірақ талабы жоғары болғандықтан оған екінің бірі баратын емес жоғарғы талаптар деп отырғаным туалеттерде су ә, жаңағы ә, электр желісі ә, жыл сайын жаңағы он екі ай бойы жұмыс істеп тұру керек жеке ә, жаңағы туристік объектітің ішінде емес жеке тұру керек өзінің ә, жаңағы жер учаскесі болу керек шетелден келетін адам азаматтарға енді ананың ішіне кіре алмайтын да шығар олар енді тоғай қуып кетеді жолдың үстіндегі ресторан кафелер тағы да түні бойы свет жарқырап тұратын болса шырайлы шығысымызды ә, туристерді сонымен де қамтып алуға болар еді маңғыстау облысындағы шетпе қызан жолының құрылысы 10 жылға созылды бұл бағыттың жалпы қашықтығы жүз шақырым соның 25 бес шақырымы қашан аяқталатыны әлі белгісіз ал қызандықтар болса маңғыстау ауданының орталығына жету үшін Ә, жол азабын әлі күнге дейін тартып келеді жауаптылардың ендігі уәжі қандай тұрғындар тілегі қашан орындалады әріптесім талғат исламұлы жалғастырсын шалғайдағы елді мекенде бір мыңнан астам адам тұрады қазандықтар жұмысқа баруға немесе дүкендегі азық түлік қорын толтыру үшін шетпеге күнде қатынайды жолдың күйі мынау жаңбырлы күндері көлік қозғалысы тіптен қиындайды жеңіл машиналар тез бұзылады бұрқыраған ала шаңда жол апаты жиі болып тұрады дейді тұрғындар көліктеріміз барған сайын аяғымыз жарылады жаңағыдай қыс мезгілінде қар болып боран талай жолда қалып балшықтап батып анау күні бір жаңбыр жаумай жаумай тұрып жауып еді машинадер батып далада қалып мына жиырма бес километрге жете алмай халық далада қалды шулап далада қонды бүткіл бала шағасымен бітеді бітеді дейді бұл бітіп жатқан жол жоқ қазір <meledik> бұл жолдың алғашқы бөлігі 2014- 2016 жылдары қайта төселді екінші кезеңі сол уақыттан бері жалғасып келеді әлі 60 миллион теңге керек бұл қаражат мердігер мекеме шотына түссе осы бөліктегі жол құрылысын тездетіп аяқтауға дайын жалпы трассаны толық жөндеу үшін 3 миллиардтан астам қаржы керек оны бірден беруге бюджет көтермейді мәселе ақшада болып тұр қаражат бөлінген жағдайда уақытылы бөліп уақытылы жіберсе біздер осы жылға дейінде жұмысты бітіріп ауылға дейін асфальт тартып беруімізді жоспарлап оған дайын, -дайын отыр қазі мекемеміз үш миллиард екі миллион теңге ақша бірден бере салуға ол бюджет көтеріп тұрған жоқ өткен жылы жиырма бірде үш жүз жетпіс бес миллион бөлінсе жиырма екіде бес жүз он алты миллион теңге бөлінді қазір тағы да бес жүз миллион мінекей бөлініп жатыр деп жатыр тағы бір мәселе жолдың салынған бөлігі бөлініп жатыр себебі асфальт күн суықта төселген бұл аумақта ауыр жүк көліктері жиі жүргесін кей жерлері ойылып та қалған жауаптылар барлық ақаулықты қысқа мерзімде түзетеміз деп отыр талғат исламұлы ринат досалиев хабар ақтаудан енді шетелден бірер ақпар дания астанасы Капенгагендегі сауда орталықтарының бірінде атыс болды жергілікті полицияның қабырлауынша кемінде үш адам қазатауып, тауып үш тұрғын ауыр жараланған оқиғадан кейін 22 жастағы азамат тұтқындалып одан винтовка мен оқ дәрі тәркіленді оның шабуылды неліктен жасағаны белгісіз тәртіп сақшылары бұл әрекет теракты болуы мүмкін деп отыр қытайдың оңтүстігінде лай көшкініне байланысты қауіптің қызыл деңгейі жарияланды аймақта чаба дауылы соғып бірнеше елді мекенді су басқан Қайнан провинциясында темір жол қатынасы тоқтап жүздеген әуе кейінге шегерілді елдің су ресурстары министрлігі таулы аймақтарда лай көшкіні жүруі мүмкін екенін ескертуде гуандун провинциясы жағалауында судағы кран апатқа ұшырап 30-ға жуық адам іздестіріліп жатыр құтқару операциясына тікұшақтар мен кемелер де тартылған ал австралияның жаңа оңтүстік уэльс штатында толассыз жауынның соңы алапат тасқынға ұласты аймақта ондаған мың адамға қауіпсіз жерге көшуге кеңес беріліп отыр сиднейде көшелер көлге айналған қалада жолдар жабылып көлік қозғалысы тоқтады қауіпті аймақта қалып қойғандарды эвакуациялау жалғасып жатыр тұрғындарға көмекке әскерилер де тартылды синоптиктердің хабарлауынша жаңбыр алдағы күндері де жалғасуы мүмкін хабарымыздың соңында спорттан бір ақпар бибосынов пен сабырхан финалға шықты елордада бокстан халықаралық турнир жалғасып жатыр байрақты бәсекеге 10 елден 400-ден аса спортшы жиналды олардың елуі соңғы сынға жолдамалды яғни ерлер арасында 13, әйелдер арасында 12 салмақта чемпиондар анықталады финалға шыққандар тізімінде ұлттық құрама үздіктері темірташ жүсіпов сәкен бибосынов махмұд сабырхандар бар бұған қоса ағайынды саматәлі мен санатәлі төлтаевтар және айбек пен нұрбек оралбайлар да алтын медальға таласады ал ең қызықты жекпе жек жетпіс бір келі дәрежесінде өтуі тиіс мұнда қазақстандық аслан шымбергенов әлем чемпионы жапон севон озакавамен айқасады ал әйелдер арасында жарысқа қатысқан қырық бес жерлесіміздің жетеуі іріктеу сындарынан сүрінбей өтіп бәсекені жалғастырып жатыр қазақстан спортшылары финалда қытай куба өзбекстан боксшыларымен бош, жолығады ақтық айқастар бүгін жергілікті уақытпен он төрт нөл нөлде басталады әзірге айтарымыз осы хабар үзілмесін